Маңызды жаңалықтардан бастайық. Жылда тасқын судан зардап шегетін Қарағандыдағы Садовое ауылының халқы 4-ші күн судың ортасында тұрған үйлеріне қайтудан бас тартып отыр. Тұрғындар үкіметтен жылда қайталанатын апаттан кейін жаңа үйлерді салған ақшаға көрші ауылдан баспана сатып әперуді сұрайды. Өткен аптада жаппай үйлерінен шығарылған жұрт талаптар орындалмайынша орнынан қозғалмайтындарын айтады. 2015 жылы табиғат апатынан қатты зардап шеккен Садовое ауылында қазір тірі жан жоқ. Халықтың көбі қауіпсіз жерге көшірілген, бірақ тұрғындар 1,5 метрге дейін көтерілген судың беті кері қайтса да ауылға қайта оралмаймыз деп отыр. Өйткені 2 жыл қатарынан тасқын суы шайған баспаналардың пана болатынына күмәніміз бар дейді. Жылдан жылға оған ақша шашып анда үкіметтен. Жылдан жыл ақша шашылып отыр ғой. Ол ақшаны бекер шашпай. Әлі де 10 рет су келеді анаған. Әлі 20 рет келеді. Қаншама ем кешке де мына ақша бөлініп отыр ғой. Ол ақшаны үйтіп шашпасақ. Онан да бір жолы осы Гагаринде жер бар. Осы Гагаринге былай қарай орын бар. Сол жерге үй салса. Сәуірдің 12-сі күні үйлерінен 310-ға жуық адам көшірілді. Тағы ондаған тұрғын малды қараусыз қалдырмай ауылдың маңайында қалған. Ал топан су басқан баспананың саны 39-ға жеткен. Суға кеткен 39 баспананың арасында соңғы табиғат апатынан кейін салынған су жаңа үйлерде бар екен. Онсызда сапасына шағымданған тұрғындардың қорқынышы бұдан да үдейе түсті. Өйткені 3 айдың ішінде тұрғызылған үйлердің қабырғалары баспанаға су кірмей жатып сөгіле бастады дейді. Қабырға кәдімгі ортасы айырылып кетті уже. Су келмей тұрғанда, енді су келгеннен кейін жағдай білмеймін, белгісіз. Әкімдіктегілер таулы жерде қалып қойған тұрғындарға азық түлікпен жанар жағармайды күніне 3 рет қайықпен жіберетіндерін айтады. Ауылға су кірген күні эвакуацияланудан бас тартқан 30-ға жуық адам қазір малдарын күзетумен әлек. Бізбен ұялы телефон арқылы тілдескен халық 4 күннен бері өз көліктерінде қонып жүргендерін айтады. Ал топан судан шығарылған малдары суыққа шыдамай қырылып жатқан көрінеді. Үйлеріне қайтқысы келмеген тұрғындар өзге жерге баспаналары тұруға жарамсыз болса ғана көшіріледі екен. Ал бұл пәтерлерді арнайы комиссия судың беті сейілгенде тексеруге кіріседі. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.